Біріккен ұлттар ұйымына мүше мемлекеттердің өкілдері жаһандық қатерлермен күресуге қосқан Қазақстанның елеулі үлесін атап өтті. Мысалы, еліміздің бастамасымен қабылданған терроризмнен ада әлемге қол жеткізу кодексіне 80 ел қосылды. Осылайша лаңкестікке қарсы жаһандық халықаралық коалиция қатары кеңейіп келеді. Жуырда бұл құжатқа Кариб теңізіндегі Сент-Винсент пен Гренадин мемлекетінің өкілдері қол қойған. Сарапшылардың пікірінше, қазақстандық құжат ауқымды әрі түсінікті. Really, this is a very important issue to all members of the UN. The scourge of terrorism is threatening all of us, threatening our present and our future. Бұл Біріккен ұлттар ұйымына мүше бүкіл елдер үшін маңызды мәселе. Қазір терроризм бәрімізге қауіп төндіріп тұр және ертеңгі күнімізге де көлеңкесін түсіріп алаңдауымызға негіз болып отыр. Жаһандық деңгейдегі мұндай қатерге бүкіл әлем бірігіп төтеп бере алады деген ұстаным бар. Ешбір мемлекет жеке дара терроризммен күресе алмайды. Сондықтан да пікір алмасу және терроризмге қарсы әрекет ету мақсатында Біріккен ұлттар ұйымының тиісті контртеррористік бөлімімен бірлесе жүзеге асырылатын қазақстандық бастамалардың маңызы зор дер едім. Collective effort, and really this, here comes the importance of this meeting organized by the Mission of Kazakhstan and the UNOCT, Office of Counterterrorism. Қара металлургияның алпауыты саналатын Ақсу ферроқоспалар зауыты өз өндірісіне жаңа технологияларды ендіруді қолға алды. Кәсіпорында заманауи қондырғылардың көмегімен шығарылатын өнім көлемін ұлғайтумен қатар өндіріске жұмсалатын электр қуатын айтарлықтай үнемдеуге ықпал етеді. Сондай-ақ экологиялық жағынан аса тиімді болмақ. Жақында ферроқоспа жасау ісінде инновациялық жоба саңылаусыз жабылатын пеш іске қосылады. Данный агрегат позволит увеличить производительность на 28 тысяч тонн. Аталмыш қондырғы өнімділікті 28 мың тоннаға дейін арттырады. Жалпы цехты толықтай жаңғыртатын болсақ, күнделікті өнімділік көлемі 328 мың тоннадан 440 мың тоннаға дейін жететін болады. Тазарту жағына келсек, 100%-дық көрсеткішке жуықтаймыз. Ол дегеніміз газдардың 99,98% тазартылып, қоршаған ортаны ластайтын заттар мүлдем бөлінбейді. Очистки газа, которые не позволят выбросы в атмосферу. Нәтижесінде бөлінген газдың дені қазандықтар мен шикізатты қыздыруға бағытталады. Мамандардың есебінше жұмсалатын қуат көзінің шығыны 20%-ға азаяды. Бұл өнімнің өзіндік құнына оң әсерін тигізеді. Ферроқоспа өндірісі шамамен 5%-ға дейін арзандамақ. Бұған қоса автоматтық жүйе барлық өндірістік үрдісті өзі реттеп отырады. Таких печей не существует в Казахстане, я думаю, что даже в СНГ. Әзірге Қазақстан аумағында бұндай қазандықтардың баламасы жоқ. Бірегей пештің қуаттылығы 80 мегаватттан артық болады. Сондай-ақ жаңа қондырғы бірнеше блоктан құралған. Ол шахталық материалдарды балқытуға арналған әмбебап қондырғы десе болады. Подогреватели, в которых будет подогреваться шахтовый материал. Ақсу ферроқоспалар зауыты қанатқақты бастаманы жүзеге асыру үшін 27 миллиард теңге инвестиция бағыттады. Бұл балқыту цехын жаңғырту ісінің тек алғашқы кезеңі. Алдағы 3 жылдың ішінде тағы 3 бірдей заманауи пеш орнатылмақ. Қазақстанның геологиялық барлау жүйесі жаңа технологиямен толықты. Қарағанды облысында геофизикалық зерттеу елімізде бұрын-соңды болмаған әдіспен жүргізіліп жатыр. Жерүсті электрлік барлау жұмыстары әлемнің озық үштігіне кіретін канадалық компаниямен бірлесе атқарылуда. Заманауи жабдықтар 700-800 метр тереңдіктен нақты мәліметтер алуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ кенші шоғырланған аумақтың құрылымын, оның неше градуса жатқанын бұрғылауды жүргізудің тиімді тұстарын білуге көмектеседі. Мамандар жаңа технологияны қолдана отырып, орташа дәрежелі мұз қоры көп шоғырланған учаскені анықтады. Егер зерттеліп жатқан аумақтан 1 000 000 тонна кен орны анықталса, алдағы уақытта ашық әдіспен мұз өндіру кәсіпорны ашылады. Қазір мысалға мынау жаңағы квадрокоптермен сосын жаңағы беспилотник дейді ғой, сондайлармен мысалға бір айдың көлемінде магнитканда электроразведканда бітіріп тастауға болады. Сосын ары қарай жаңағы 10 күннің ішінде интерпретация жасайды, сосын біздің бұрғылау бригадаларымызға нүктелерді береді, жаңағы ұңғымалардың қай жерде бұрғылайтын, сол бойынша біз бұрғылап жұмыс істеп кетеміз. Сонда қарап отырсаңыздар, 40 күннің ішінде біз біраз жұмыс жасап тастаймыз. Бішкекте Еуразиялық экономикалық одақ кеңістігіндегі ең ірі шара Еуразиялық апта 2019 іскерлік форумы өтеді. 25-27 қыркүйек аралығында Ала Арча мемлекеттік резиденциясында одаққа мүше мемлекеттердің премьер-министрлері мен олардың орынбасарлары, Еуразиялық экономикалық комиссия басшылығы және бизнес өкілдері бас қосады. Шараға қатысушылар Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісімнің 5 жылдық қорытындысын, шетелдік әріптестермен ынтымақтастық орнату және экспорттық мүмкіндіктер ашу мәселелерін талқылады.
талқылайды. Сонымен қатар шара аясында ауыл шаруашылығына және азық-түлікке арналған көрме өз жұмысын бастайды. Еуропалық одақ пен Түркменстан Еуропаға газ жеткізу туралы келісімді пысықтауда. Құжатты жасауға 2015 жылдың 1 мамырында қол қойылған Түркменстан, Әзербайжан, Түркия және Еуроодақ арасындағы энергетика саласындағы ынтымақтастықты дамыту туралы декларация негіз болды. Еуроодақтың Түркменстандағы өкілдігінің уақытша сенімді уәкілі Любомир Фреберт еуропалық инвесторлардың қызығушылығын оятқан салалар қатарында Еуроодақтың энергетикалық қауіпсіздігін сақтайтын түркмендік газ құбыры инфрақұрылымын туда бар екендігін атап өтті. Қазақстан мен Тәжікстан өзара ынтымақтастықты одан әрі нығайтпақ. Тараптар жалпы құны 80 миллион долларды құрайтын 11 құжатқа қол қойды. Бұл астық, ауыл шаруашылық, темір жол техникасын және автобустар жеткізуге қатысты келісімдер. Сонымен қатар қазақстандық тарап құны 16 миллион долларды құрайтын Тәжік су электр станциясының құрылысына 30 мың тоннаға жуық арматура жөнелтеді. Ресми мәліметтерге сәйкес 2018 жылы Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы тауар айналымы 846 миллион долларға жуықты құрады. Бұл ретте Қазақстанның Тәжікстан еліне экспорты шамамен 14% артқан. 22-23 тамызда Өзбекстанның мәдени мұрасын зерттеу, сақтау және дәріптеу жөніндегі дүниежүзілік қоғамның 3-ші халықаралық конгресі өтеді. Шара барысында Ташкентте үздік мәдени мұраларға арналған жаңа 14 томдық кітап альбомның тұсаукесері ұйымдастырылады. Мұнымен қоса Польша, Ұлыбритания, Франция, АҚШ және Өзбекстан музейлеріндегі өнер жауһарлары туралы әлем жинақтарындағы Өзбекстанның мәдени мұрасы сериясынан деректі фильм көрсетіледі. Пәншанбе – Тәжікстанның аса көрнекі жерлерінің бірі. Ел қонақтарының бірі де осы шығыс базарына бас сұқпай кетпейді. Жаңадан бой түзеген құрылысына 55 жыл болған сауда орны ерекше сәулетімен көпшілікті мұндалап тұрады. Айта кетейік, көне базар сонау Ұлы Жібек жолынан бастау алады. 9 жолдың торабында орналасқан алыс-беріс мекені 1964 жылы жаңа кейіпке енген. Ол кезде ашық аспан астындағы сөрелердің орнын биік ғимарат басты. Мұндағы бағаналардың өзі 100-ден асып жығылады. Мәрмәр таспен әрленген кіреберістің қасбеті ұлттық нақышта әрленген. Бұл кезінде Орталық Азия аймағының ең үлкен сауда орны болды. Әлі де бұл аса әрі базар болып саналады. Қаланың өсуімен бірге бұл шығыс базарда дамып кеңейіп келеді. Сөрелерде жеміс-жидек пен шығыс тәттілері үйіліп тұр. Не аламын десең, таңда өзіңде. Ең бастысы, кез келген базардағыдай жақсылап саудалассаң болғаны. Пәншанбеде негізден жергілікті өнімдер сатылады. Бұл орын өзінің шелпек, таңдырымен көпке танымал. Мұнда нанның 50-ге тарта түрін алуға болады. Жаңға қосылған тәтті тоқаштарды да осы жерден табасыз. Бұл тандыр нандарды үлкен мерекелер үйлену тойларына көпте болады. Қалыңдық өз келісімін бергенде, немесе келін босағаны аттаған сәтте, оны үзіп, келген адамдарға таратады. Олар екі жастың бақыты үшін наннан ауыз тиеді. Бұл базарда ұлттық тағамдарынан дәм татуға болады. Тіпті ірітілген сүттен жасалатын тәжік құрты да осынан табылады. Астың сәнін келтіріп, дәмін ашатын дәмдеуіштерді түр-түрімен қойылған. Жергілікті әкімшілік сауданы тек күндіз ғана емес, жыл 12 ай тәулік бойы жүргізудің мүмкіндіктерін қарастырып жатыр. Санкт-Петербург қаласында Қазақстан халқының ұлттық тағамдары таныстырылды. Аспаздық туризмді дамытуға бағытталған шараны отандық туристік компания Ресейдегі Қазақстан елшілігінің қолдауымен ұйымдастырған. Жиналған қонақтар ұлттық тағамдардың дәмін татты. Оның арасына балықтан оралған қазы және түйе сүтінен әзірленген тәттілер бар. Шие қосылған манты, түйе етінен дайындалған пате және шұбаттан жасалған балмұздақ қала тұрғындарының таңдайын қақтырды. I think it's very interesting to see because it's very different to different. Қазақ тағамдары қалай дайындалатынын көру қызық болған. Мен білетін орыс пен грузин астарына ұқсамайды. Көптеген халықтың тағамынан дәм татқан едім, бірақ мұның орны бөлек. Бұл өте қызық үйлесім. But what I can see is very different to all these three types, and obviously I've been around all over in the world. Аспазшыларымыз бұл шараға тыңғылықты дайындалған. 100 жылдық тарихы бар мейрамхананың асханасына 2 күн бойы түрлі тағамдар әзірленді. Отандық азық-түлік ұшақпен жеткізілген. Қазақстанның туристік әлеуеті Ресейдің өзге де қалаларында таныстырылмақ. Мы берем за основу
те вкусы, которые... Біз ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан дәмдерден негізге алып, жаңа технологияларды қолданамыз. Сөйтіп, әлемдік аспаздықпен бірге дамып келеміз. Шабыттану үшін далаға шығып, жұпар ауасымен тыныс аламын. Топырағын ұстап, хауылға барамын. Осыдан кейін Европаға барып, технологияларды көріп, осының бәрін үйлестіріп, араластырып, жаңа тағамдар шығарамын. Нәтижесінде ерекше бір дәмді нәрсе пайда болады. Сонымен қатар қазақстандық тарап іскерлік туризмді дамытуда Санкт-Петербургтың тәжірибесін үйренбек. Соңғы жылдары ресейліктер іскер шаралардың 60%-ын шетелде өткізеді. Басты мақсат осы шаралар өтетін елдер тізіміне Қазақстанды да қосу болып отыр. Тасын түртсе тарих боп сөйлей жөнелетін қойнауы шежіремен сырға толы еліміздің батыс өңірінде зерттелмеген қорғандар мен көне қала орындары жеткілікті. Солардың бірі 14-15 ғасырларда салтанат құрған Қазақ хандығының астанасы Хан Ордалы Сарайшық қаласының серігі саналатын Ақтөбе Лаэти шаһары. Археолог ғалымдардың пайымдауынша бұл арада 10,000-ға тарта тұрғыны бар аса ірі қолөнер орталығы болған. Қазба жұмыстары кезінде шаһардан биіктігі кісі бойындай алып құмыралар, қару-жарақ түрлері мен металл ыдыстар табылған. Ақтөбе Лаэти қаласы үш мәдени қабаттан тұратын анықталды. Ол 14 ғасырдың басынан 15 ғасырдың аяғына дейін өмір сүрген анықталды. Тағы бір ерекшелігі бұл қала тек қана халық тұру үшін ғана емес, бұл өндірістік, зергерлік және қолөнершілердің толық сондай қала болып қалыптасқан. Яғни батыс пен Азия мен Еуропаның басқаға жібек жол бойындағы керуен сарайлы қаласы болғандықтан бұл қала өркендеп жоғарғы мәдени деңгейге жеткен. Жергілікті археологиялық экспедиция кешенді жұмыстарды 2017 жылдан бері жүргізіп келеді. Қазба жұмыстары барысында көне шаһардан ондаған орынжайлар анықталған. Олардың әрқайсысында шыны жасауға, темір балқытуға арналған 2-6 пештен болған. Сондай қыш бұйымдарын жасайтын бөлмелер де табылған. Осыған орай мамандар қалада шеберлер көп болған деп отыр. Жапсырылмалы плиталардың пайда болуы, қазба жұмысы кезінде табылуы, бұл сол қазба орнындағы үлкен үйдің, ғимараттың болғандығы және сәулеттің дамығандығы сол кезеңге тән дамығандығын көрсетеді жоғары дәрежеде. Айта кетейік, шаһар орны еліміздің мемлекеттік тарих және мәдениет ескерткіштерінің тізіміне енгізілген. Болашақта аумағы 4 гектарды алып жатқан көне қала орны қоршалып, бұл арадан аспан асты музейін ашу жоспарланып отыр. Македонияның ұлттық археологиялық музейінде ұлы дала тарихы мен мәдениеті деген тақырып аясында көрме өтті. Бұл мемлекет алтын адамның әлем мұражайларына баруы атты жобаға қолдау білдіріп, өз елінде іске асуына мұрындық болды. Көрме экспозициясы әрқилы, әр ғасырдың ерекшелігі. Мәселен, бұрын жабайы жылқыны қолға ұстаудан бастап, 5 ғасыр бұрын өмір сүрген Ботай мәдениетін қамтып, бергісі 19-20 ғасырда жасалған зергерлік бұйымдарға дейін қамтылған. Ұлттық музейден 292 жәдігер шетелдіктердің назарына ұсынылды. Почему мы выбрали Македонию? Потому что эта страна имеет очень много общего с нашей страной, даже менталитет. Македонияны таңдадық. Себебі бұл елдің бізбен ұқсастығы өте көп. Жергілікті халықтың ұлттық менталитетіне дейін аумайды. Скопье қаласы кезінде Рим империясының әскери орталығы болды. Осы жерден Еуропаға жол ашылып, тоғыз жолдың торабына айналды. Алтын адам мен олардың тарихи кезеңдерін талқыладық. Біздің дәуірімізге дейін 2-ші ғасырда танымал жәдігер мен Македония арасында ортақ ұқсастықтар көп болып шықты. Ортақ ұқсастық тарихта ғана емес, өзгелерде де бар екен. Әлбетте көрменің ең басты құндылығы алтын адам жәдігері болғаны айдан анық. Алтынмен апталған сауыт, сәнімен мәні қатар келіскен көрікті бас киім, қымбат металмен әспеттелген жебе, арқар, қары барысы, құс бейнелері музейге келушілердің қызығушылығын оятты. Олар таңданыстарын жасырмады, қызыға қарады. Темір дәуірінде Есік қорғанынан табылған осы жәдігер бүгінде Қазақстанның танымал белгілерінің біріне айналды. Жауынгер киімі 1969 жылы табылған болатын. Біз қазақ елінің бай тарихы шежіресі туралы бұрыннан хабардармыз. Сіздің елдің айшықты белгісіне айналған алтын адам шынымды айтайын ерекше әсер қалдырды. Бұл жәдігерді әлбетте әлемдік деңгейде әйгілі Тутанхамон ескерткішіне қатар қоюға болады. Осы кездесу аясында екі елдің музей қызметкерлері тәжірибе алмасып, археологтар мен ғалымдар да тарихқа байланысты байлам жасады.
Осы лекцияда музей ісіне байланысты қолданып жатқан жаңа технологиялар көрсетілді. Екі елдің ғалымдары археология саласы бойынша ұзақ кеңесті. Тиімді тәсілдерді тілге тиек етті. Қазбалардан жеткізілген жәдігерлерді сараптау, оны қайта қалпына келтіру секілді тақырыптар бойынша өте қызықты, өзекті талқылау өтті. Себебі жәдігерлердің құндылығына бірінші кезекте палеолог, антрополог, палеозологтар қорытынды баға береді. Себебі солардың жасаған ғылыми сараптамасы негізінде ғана жәдігерлер бағаланады. Олардың тарихтағы орны, жылы, мезгілмен байланыстылығы анықталады. Алты тастай алғанда көрме шетелдіктердің таным көкжиегін кеңейтіп, Қазақстанның мәдени мұраларын көпшіліктің назарына ұсыну мақсатын қамтыды. Айтпақшы, алтын адам соңғы екі жылда жиһанкезге айналды. Минск, Мәскеу, Баку, Сиан, Гданьск, Сеул, Қазан, Ташкентте болып қайтты. Македониядағы көрме 11 тамызға дейін өтеді. Пианинода шебер ойнайтын жерлесіміз Лондон жұртшылығын тәнті етті. Қазақстандық Нұргүл Нүсіпжанова өзінің жеке концертінде Александр Скрябиннің нөмір 2-ші соната «Фантазия», Петр Чайковскийдің «Думка» атты танымал композицияларын орындады. Сонымен қатар өнерпаз қазақстандық авторлардың да еңбектерін көпшілік назарына ұсынды. Айта кетейік, кеш Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшілігімен ұйымдастырылды. Пианино шебері Нұргүл Нүсіпжанова музыка мамандарының отбасында туған. Оның әкесі Нұрғали Нүсіпжанов белгілі әнші, Қазақстан Республикасының халық артисі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, ал анасы музыка мұғалімі. Нұргүл Алматы қаласында дарынды балаларға арналған республикалық мамандандырылған музыка мектебін тәмамдаған. Көптеген халықаралық байқауларда топ жарған музыкант, Нью-Йорктегі Карнеги Холл сахнасында өнер көрсеткен қазақстандықтардың бірі. Хотела познакомить публику с интересными обработками. Мен тыңдармандарға жаңадан әрленген қазақ әндерін ұсындым. Оларды фольклорлық аспаптармен ғана емес, классикалық нұсқада да сайма-сай орындауға болатынын жеткізгім келеді. Егер қызығушылық танытқандар болса, ноталармен бөлісуге дайынмын. Біздің музыка өте әдемі. Ол құлақ құрышын қандырады. Красивая музыка, думаю, она не пройдет мимо ушей. Ән кешін тамашалаға дүйім жұрт жиналды. Тыңдармандар қазақстандық музыканттың концертіне жоғары бағасын беріп, мұндай кештерге жиі барып тұратындарын айтты. Біз 4 қазақ композиторларының шығармаларын тыңдадық. Шығыстың белгілері бірден байқалады. Дала, гүлдер мен таулар. Осының барлығы керемет әуенмен жеткізілді. Бәрі жақсы болды. Absolutely wonderful. Nurgul has a wonderful talent that Тамаша, Нұргүл өте дарынды тұлға, ол техникалық жағынан да мықты. Мұнымен қоса сезіммен көңіл күйді де жеткізе алады. Меніңше, бұл өте маңызды. Ол шынымен де әсерлі музыкант. Which in my view is much more important. Really is very profound. Айта кетейік, бұл Нұргүл Нүсіпжанованың Лондонда алғаш рет өнер көрсетуі. Музыканттың болашаққа деген жоспары көп. Пианист шығармашылықпен айналысып, шеберлігін шыңдай түспек. Жас өнерпаз Қазақстанды фортепиано мектебін және ұлы дала елінің музыкасын барша әлемге таныстырмақ. Қазақстанда таңғы шық елінің дәстүрлі дабылыны салтанат құрды. Елордада кәріс халқының нонак деп аталатын ұлттық өнерінен сыр шертетін концерт ұйымдастырылды. Бұл өнердің тарихы тереңнен тамыр тартқан. Негізінен жер емген шаруалар еккен өнімнің мол болуы үшін ырымдап орындаған. Бұл өнер өз бойына Корея елінің би орындау, ән шырқау мен дәстүрлі соқпалы аспаптарда ойнауды қамтиды. Нонак сөзін кәріс тілінен аударатын болсақ, ауыл музыкасы деген мағынаны білдіреді. Жалпы әуенді мәдени шараға Кёнгидо провинциясының Пхёнтхэка қаласының Нонак ұлттық өнерді сақтау қоғамының 21 әртісі атсалысты. Бұл шығармашылық ұжым төл мәдени сақшылардың жақын үлгісі болып табылады. Нонак бұл ақсүйектердің емес, қарапайым қара халықтың, ауыл еңбеккерлерінің дәстүрлі өнері болып саналады. Бұрындары жер өңдеген шаруалар егіншілік уақытында және өнім жинау мақсатында осы өнерді ермек қылған. Кейінде жалпы Кореяның дәстүрлі мерекелерінде өздерінің көңілдерін осылайша көтеруге тырысқан. Жалпы бұл өнер көнеден бері сақталған ұлттық мұрамыз. Оны қазір жаңғыртып жүрміз. Бағдарлама ұлттық өнерді барынша танытатын 8 қойылымнан тұрады. Дабыл қағудан бастап, дәстүрлі таспалармен билеуге дейінгі өнердің қыр сыры танытылады.
Айта кетейік, бай мұрасын қадыр тұтатын Корея елінде көне нонақ өнері бүгінде мән маңызын жоймай жаңғыртылып келеді. Бұл өнер 2014 жылы ЮНЕСКО-ның адамзаттық материалдық емес мұралар тізіміне енген. Бұл өнер ұрпақтан ұрпаққа мирас болып, қаз қалпында қақталып жүрген ұлттық құндылыққа айналды.